Сақалды құрлыс мәселесі күн тәртібінен түспейді. Бұл түйткілдің түйінен тарқату мақсатында облыс әкімі Ғали Есқалиевтің тапсырмасымен апатты және құрлысы аяқталмаған ғимараттарды түгендеу және сараптамадан өткізу үшін ведомствоаралық комиссия құрылды. Қазір шаһарда осындай 28 нысан бар. Бірнеше айдың ішінде жағдай қаншалықты өзгерді? Арна тілшілері анықтап қайтты. Шахар билігі сақалды құрылыстармен күресті бастады. Бүгінде арнайы комиссия мүшелері 28 жылжымайтын мүлік объектісіне сараптама жүргізді. Тиісті қорытындылар жасалып, ұсыныстарды орындау үшін меншік иелеріне жолданды. Нәтижесінде ғимараттардың жетеуі апатты деп танылса, 21 нысанның құрылысы аяқталмаған. Олардың қатарында қаланың қақ ортасында орналасқан көпқабатты тұрғын үй де бар. Проблемным объектом у нас. Аманжолов көшесіндегі қалалық әкімдік жанында орналасқан 9 қабатты үйдің құрылысы қазір өзекті мәселелердің бірі. Жүргізілген жұмыстар нәтижесінде инвестор табылып, құрылысты аяқтауға бел буып отыр. Қазір меншік иесімен инвестордың арасында келіссөздер жүргізілуде. Облыстық сәулет және қала құрылысы басқармасының мәліметінше, Шолохов көшесіндегі сауда кешенінің, Сырымдатов көшесіндегі көлік жуу орны мен дәмхананың құрылысы аяқталуға жақын. Сондай-ақ жақын арада Шолохов көшесіндегі бірқатар нысан пайдалануға берілмек. Жалпы бүгінде 10 ғимарат бойынша қордаланған түйткіл оң шешімін тапты. Полиция департаментінің іргесіндегі тұрғын үй мәселесі де біртіндеп шешілуде. На ДВД. Полиция департаменті жанындағы құрылысы ұзаққа созылған үйдің есі Рой компаниясы болып табылады. Олар жуырда нысанды сатып алып, қазір жобалық сметалық құжаттаманы жасақтау үстінде. Тиісті жұмыстар аяқталған соң құрылыс жалғаспақ. Шолохов көшесіндегі дүкендер желісінің Жылайф ауылындағы құрылыс дүкенінің және Сычиганск кентіндегі қоғамдық тамақтану нысанының қасбетін қаптау және аумағын абаттандыру жұмыстары аяқталуға жақын. Ал бұл бағыттағы ведомствоаралық комиссияның жұмысы жалғасуда. Гүлсара Мұрат, Талғат Мұратбаев, Алтынбек Қабделов, Ақжайық телеарнасы.